Сәлеметсіздер ме оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен математика пәнін бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы түсімділік. Мәтін есепке қараймыз балалар. Бір фермердің егіс алқабындағы бидайдың түсімділігі 14 гектар центнер, ал екіншісі 19 гектар центнер. Егер олардың әрқайсысы бірдей 5320 центнерден бидай түсімін алған болса, онда екі фермерге ауданы қандай жер бөлінген? Ол үшін балалар әрқайсысын жеке-жеке бөліп қарастырамыз. Бірінші 3220-ны 14-ке бөлеміз, сосын 3220-ны 19-ға бөлеміз. Шыққан сандарын қосамыз. Сонда біріншісіне 380, екіншісіне 280. Күрделі теңдеулерге қараймыз. Б мен 8-дің бөліндісі тең 27213 пен 35857-ның қосындысы. Ол жерде күрделі теңдеуді әуелі жай теңдеуге айналдырамыз. Екіншісіне дәл солай бөлуді 93 көбейту z-ті жазып алып, бөлуді орындаймыз. Теңдеулерді жазып алайық балалар. Келесі тапсырма. Саяжай иесі 1 соттық жерден 70 кг бүлдірген алады. Егер ол бірінші жер телімнен 75, ал екінші жер телімнен 135 кг бүлдірген жинаған болса, онда ол бүлдіргенге қанша соттық жер бөлген? Ол үшін әуелі екі жер телімін қосып аламыз. 75 пен 135 кг қосамыз. Соған 1 соттық жерді бөлеміз. Яғни 1 соттық жерде 70 кг. Сонда барлығы 3 соттық жер бөлген. Келесі есеп. Қызылшаның түсімділігі орташа есеппен 25 гектар тоннаны құрайды. Ал егер жақсы күтім жасылса және суарылса, 50 гектар тоннадан да алуға болады. Жақсы күтім жасалған жағдайда қызылшаны 30 гектар жерден қанша есе артық жинауға болады, ал жақсы күтім жасалған жағдайда қанша тонна қызылшаны артық жинауға болады? Міне балалар, ол үшін бірінші балалар 50 мен 25-ті бөліп қарастыруға да болады, яғни 2 есе болады. Сонда егер де ол жақсы күтім жасалса 1500 тонна гектар, ал егер орташа есеппен қаралса 750 тонна гектар қызылша жинайды. 7-ші тапсырма қарайық. Шешу берілген, бізге енді берілуін жазуымыз керек, берілгенін. Біріншісі 25 тоннадан әрқайсысы 5 гектар жерге. Және екіншісі 35 тоннадан әрқайсысы 3 гектар жер. Қайсысы артық және қаншаға артық екенін табамыз. Бізге міне шешу берілген болса, балалар енді өзіміз есеп құрастырамыз. Ол үшін мысалы былай алып қарауға болады. Бірінші жер телімнен әрқайсысы 25 тонна болатын 5 гектар жерге қарбыз екті. Одан кейін әрқайсысы 35 тонна болатын 3 гектар жерге қауын екті. Екіншісіне қарағанда бірінші жер телімнен қанша жеміс артық тонна екті? 20 тонна артық екті жауап. Келесі балалар 8-ші тапсырмада берілген оқимыз, сосын оны көбейтіп қарастырамыз. Яғни 3 пен 7-ні көбейтіндісі 21. Әрқайсысы 3 қадамнан бөліп беріп отырған. Екінші. Енді 9-ші тапсырмада диаграмма қараймыз балалар. Түстеріне мұқият қараймыз. Алма 500 кг. Бұл жасылмен белгіленіп тұр, яғни тең жартысы. Ал қалған жартысын 3-ке бөлген. Демек, жартысы 500 кг болса, екінші жартысы да 500 кг. Енді диаграммаға мұқият қарайық балалар. Бұл жерде шабдал мен өріктің массасы бірдей, ал алмұртқа олардан 2 есе артық. Демек, алмұрт алмадан 2 есе кем болады сонда. Алма 500 кг болса, алмұрт 250 кг. Ал шабдал мен қара өрік, яғни екеуінің қосындысы 250 кг болу керек. Сіздерге сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Сау болыңыздар балалар.